Ерінді ап ап деп жаба ғой. Ой, давай деп аша ғой. Кел, сумен жуайық. Суды жұтпа, жарай ма? Сумен жуатын кезде мойныңа демаласың. Әсел, ап, жаба ғой, түкіре ғой. Батыр. Анда трубочка көп. Молодец. Солай жуамыз, жарай ма? Кішкене. Достар, бүгін біз Сәлем, достар, бүгін біз варенье, капучино, шай ішіп жатырмыз. Содан басқа тұзы алуға барамыз. Тәтті екен. Сол. Сәлем, достар, бүгін біз капучино ішіп болдық. Сосын басқа тұзым үйіндегі барамыз. Қасиетті аламыз. Кеттік. Сосын машина айдамыз ба, папа машина баса келіп кетті, сол ұшып кетті, сосын мен ұсталып қолынан, сосын ұшып кетті. Барамыз. Сол. Сосын маған андай мама келді, сосын тағы, сосын ойларға да келді. Достар, комментарий, лайк жазыңдар. Ұмытпаңдар, сондай айтыңдар өлең. Так, біз Аконяның тісін емдеуге келдік. Иә. Мынандай жерге қазір тісін кіріп емдейміз. Иә, Аконя, қара. Кәмпит көп жемеңдер де. Шоколад жеуге болмайды. Иә, міне мына жерге. Чипсы жеуге болмайды, мороженое жеуге болмайды. Тісін емдейді. Полицияға бардық. Сосын тісін емдейді. Баба видео түсіреді, мама айтты. Отыр. Бізге шақырады. Так, біз күтіп отыр стоматологияда. Аконяға Маша қосып бер. Аконя, Маша көресің бе сен? Маша көріп отыр. Ұнай ма саған Маша? Сосын кәдімгі сосын шоколад. Мына барады. Тісті ауырғаны басылды ма? Да, вообще ауырған жоқ. А, ну вообще басылды, да. Тіс ауырғаны. Так, Екі, үш, опа! Бүгін онда дәрі қоямын, уақытша пломбамен жабамын бұл тісті. Шайдыңыздар ма, жудыңыздар ма? Әр тамақ сайын. Иә. Мультик көреміз ба? Мультик көресің ба? Қандай мультик көреміз? Саусағын салма аузына. Аха. Басылыпты. Достар, мен шықтым. Тәтті бала жіберді. Сосын ату А то тістерің ауырады де. аты тістерін алады. Все, кет. Так, достар. Аконяның тісін емдеп шықтық. Пломба салды. Енді біз қазір қайда барамыз? Өте қалға бетіне алмаймыз. Сосын тісін алады да, сосын қойдай, сосын укол пішеді, сосын бетіне вкусняшкалар жемейді, онда тістерін құртайды. Сосын ойыншыққа алындай. Вкусняшка жемеңдер, а то тістерін құртайды. Иә? Иә. Сосын ойыншық қана алынды. Сол, достар, всем пока!